Сәлеметсіңдер ме балалар? 3 сынып қазақ тілі пәні 104 сабақ негізгі және туынды сын есім тақырыбын жалғастыратын боламыз. Балалар, менің каналымды жоғалтып алмас үшін видеоның төменгі жағындағы подписация батырмасын басып, каналыма тіркеліп алыңдар. Балалар, 5-ші жаттығуға қараймыз. Өлеңді суреттердің көмегімен оқы. Ұшақтан жылдам бұлттар. Таңертең күн ашық, тұр еді нұр шашып. Аспанда бұлт жоқ, ендеше күдік жоқ. Ойладым дәл бүгін жаумайды жаңбыр. Шықтым мен үйімнен, жейдешең күйіммен. Әурелер жолда құр, алғам жоқ қол шатыр. Кенеттен аспанды бұлт торлай бастады. Ұшақтан жылдам ба? Шаңдатып көшені басталды нөсері. Жоқ мотор қанаты, бұл бұлттар қалайша тез жете алады. Өлеңнің авторы Ескен Елубай. Ал енді балалар, өлеңнің мазмұны бойынша берілген тапсырма орындаймыз. Керекті сөздерді пайдаланып, сұрақтарға жауап бер. Күн қандай, аспан қандай, аспанды қандай бұлт торлады? Бізге қажетті сөздер ашық, бұлтсыз, бұлтты, қалың. Ал енді берілген сұрақтарға жауап берейік. Күн қандай? Күн ашық. Аспан қандай? Аспан бұлтсыз. Аспанды қандай бұлт торлады? Аспанды қалың бұлт торлады. Ал енді сын есімдердің астынсыз туынды сын есімді сөз құрамына ажырат дейді. Балалар, сын есімдер бізде ашық, бұлтсыз, қалың, яғни қандай деген сұраққа жауап береді. Біздегі туынды сын есім бұлтсыз, түбірі бұлт, сыз, жұрнақ. Келесі 6-шы жаттығу мақалды қатесін түзеп жаз. Сулы жер бұлақсыз болмас, таулы жер құрақсыз болмас. Ал енді бұл мақалдың қатесін түзейік. Сулы жер құрақсыз болмас, таулы жер бұлақсыз болмас. Сын есімдерді тап, олардың негізгі және туынды екенін ажырат дейді. Балалар, мақалдағы сын есімдер сулы, құрақсыз, таулы және бұлақсыз. Бұл сын есімдер балалар туынды сын есімдер, себебі сулы түбірі су, лы жұрнақ. Құрақсыз түбірі құрақ, сыз жұрнақ. Таулы түбірі тау, лы жұрнақ. Бұлақсыз түбірі бұлақ, сыз жұрнақ. Яғни түбір сөзге жұрнақ жалғану арқылы жасалған туынды сын есімдер. 7-ші жаттығу. Берілген сын есімдерді келесі беттегі кестеге орналастыр. Берілген сын есімдер әсерлі әңгіме, атақты кенші, тұнық су, ізгі ой, жаңа дәптер, сүтті сиыр, әдемі қыз, биік тау, шөпті жер, жүйрік ат. Ал енді осы берілген сын есімдерді негізгі сын есім және туынды сын есімге ажыратуымыз қажет. Негізгі сын есім тұнық су, ізгі ой, жаңа дәптер, әдемі қыз, биік тау, жүйрік ат. Ал туынды сын есім әсерлі әңгіме, атақты кенші, сүтті сиыр, шөпті жер. Туынды сын есімдерді сөз құрамына талда, олардың түбірі қай сөз табынан жасалғанын айт дейді. Балалар, туынды сын есімдерді сөз құрамына талдайық. Әсерлі түбірі әсер, лі жұрнақ, атақты түбірі атақ, ты жұрнақ. Сүтті түбірі сүт, ты жұрнақ, шөпті түбірі шөп, ты жұрнақ. Олардың түбірі қай сөз табынан жасалғанын айт дейді. Әсер, атақ, сүт, шөп, яғни түбірлері зат есімнен жасалған екен. Сын есімнің қай сөзбен байланысып тұрғанын түсіндір дейді. Балалар, сын есімдер тұнық су, ізгі ой, жаңа дәптер, әдемі қыз, биік тау, жүйрік ат, яғни зат есіммен байланысып тұр. Әңгіме, кенші, сиыр, жер сөздері де зат есім, яғни зат есіммен байланысып тұр екен. 8-ші жаттығу шығармашылық үзіліс. Ұйқасын тауып оқы. Тауда жүрген тарғыл аң, ол қайратты қабылан. Туынды сын есімді тап. Туынды сын есім бізде қайратты. Түбірі қайрат,
жұрнақ, яғни туынды сын есім болады. Келесі, жұбыңмен ойлан, тап ойынын ойнап көр. Ол үшін біреуің берілген сөздің атын айтпай, оның мағынасын түсіндіресің, яғни ол затты сипаттап айтасың. Екіншің ол сөзді табасың. Керекті сөздер су, жаңбыр, қар. Ал енді осы сөздерді сипаттап көрейік. Су – таза, мөлдір, тіршілік көзі. Жаңбыр – аспаннан таматын мөлдір тамшы. Қар – қыстың сәні, аппақ ұлпа. Осылай берілген сөздерді сипаттасақ болады. Ал енді сипаттау үшін қай сөз табының сөздерін пайдаландың дейді. Балалар, біз сипаттау үшін сын есімді пайдаландым. Мысалы, таза, мөлдір, мөлдір тамшы, аппақ ұлпа деген сияқты сын есімдерді пайдалану арқылы берілген сөздерді сипаттадық. Балалар, осымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Барлық тапсырмалар сендерге түсінікті болды деген ойдамын. Келесі жаңа сабақта кездескенше сау болыңдар.